Арма әлемет қызылжар телеарнасының эфирінде есіл ақпарат күндізгі жаңалықтар студияда Индира Хатқызы. Петропавлдың орталық көшесінде ашық аспан астында Қазақстан Республикасының Конституциясы күні қарсаңында азаматтарды қабылдау жүргізілді. Шара барысында мемлекеттік мекеменің өкілдері облыс орталығының тұрғындарына заңды тұрғыда кеңес берді. Өкінішке орай қарапайым халықтың көпшілігінің құқықтық сауаттылығы төмен, күнделікті кебең тірлікте туындайтын түрлі мәселелерді сауатты және дербес шеше алатындай деңгейде емес. Заңгердің кеңесіне жүгінуге де көп ретте қаражат болмай жатады. Осындай ашық аспан алаңда кездесу тығырықтан шығудың бірден бір амалы. Преддверии празднования Дня Конституции Республики Казахстан. Конституция күні қарсаңында біз жастар бастамалары бөлімі тұрғындарға заңгер көмегін ұсынуды жөн көрдік. Алдыңғы жылда осындай шара жасалды. Бұл сұранысқа ие. Көптеген тұрғындарға көмегіміз тиді. Көбінесе тұрғын үй, алимент, ажырасу сияқты сұрақтар бойынша жүгінеді облыс тұрғындары. Іс-шара өтер алдында біз әлеуметтік желілерде хабарландыру жариялаған болатынбыз. Енді міне келушілердің қарасы қалың. Ата заң күніне дейін дәл осындай тағы бір шара ұйымдастырмақпыз. Бірақ заңгердің емес, психологиялық көмек көрсеткіміз келеді. Қазақстан Республикасы ата заңы күніне орай Петропавлда ата заң бала көзімен атты байқау өтті. Іс-шара ашық аспан астында ұйымдастырылды. Балалардың басты құжатты қалай елестететінін қағаз бетіне түсірді. Ата заң жалпы халықтық референдум негізінде 1995 жылы 30 тамыз қабылданып, 5 қыркүйекте күшіне енді. Конституция 9 тарау және 98 баптан тұрады. Балалардың басты құжат. Конституция жайында түсініктерін қалыптастыру мақсатында Петропавлда сурет байқау ұйымдастырылды. Отдел молодежных инициатив. Жастар бастамалар бөлімі GSK штабы қоғамдық бірлестігімен бірге Солтүстік Қазақстан облысы әкімдігі ішкі саясат басқармасының қолдауымен Қазақстан Республикасының Конституция күні қарсаңында ата заң бала көзімен атты сурет байқауын ұйымдастырдық. Балаларға конституцияның не екенін түсіндіріп, кішкентайынан таныстыру мақсатында осындай шаралардың септігі молынан тиеді деп ойлаймыз. Іс-шараға қатысқандардың бірі Айзере Балтабек Қазақстанның ата заңын гүл ретінде елестетемін дейді. Я сейчас рисую цветочек. Мен гүлдің суретін салып отырмын. Мен сурет салғанды ұнатамын. Менің жасым 7-де, қазір де сурет салып отырмын. Түрлі түстермен гүлдің суретін салып жатырмын. Конституция деген гүл деп елестетемін. Байқаудың ең кішкентай қатысушысының жасы 2-де. Әр балаға байқау соңында тәтті сыйлықтар таратылды. Индира Хатқызы, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Жаңа оқу жылы қарсаңында облыс полицейлері білім ордалары жандағы жол инфрақұрылымдарын тексеріп жатыр. Жол белгісінің болуы белсенді белгілерді жарықтандыру қоршау жасанды жарық. Бұл элементтер мектеп пен мектепке дейінгі мекемелер аумағында балалардың қауіпсіздігін арттыруы тиіс. Полицейлердің айтуынша жергілікті атқарушы органдармен жол және коммуналдық қызметтермен бірлесе жұмыс атқарылып жатыр. Бірінші болып Жұмысшы кентіндегі нөмір 44-ші мектептің жанындағы учаске тексерілді. Нұр сигнал жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкерлері жаяу жүргіншілер белгілерін жаңартып жатыр. Кемшіліктер анықталған жағдайда тәртіп сақшылары оларды жою туралы ұйғарым толтырады. Ол мүдделі қызметкерлерге жолданады. 3 күн ішінде 36 жол белгісі анықталып ауыстырылды. 245 шаршы метр жол белгісі салынды. Жолдардағы жалпы ауданы 1200 шаршы метр шұңқырлар бітелді. В ходе обследования особое внимание уделяется. Тексеріс барысында жаяу жүргіншілер өткелінің барына, олардың жол қозғалысын реттейтін техникалық құралдармен жабдықталуына ерекше көңіл бөлінеді. Бүгінгі таңда 98 тексеріс өткізілген. Оның қорытындысы бойынша анықталған кемшіліктерді жоюға 28 ұйғарым берілді. 36 жол белгісі анықталып ауыстырылды. 245 шаршы метр жол белгісі салынды. Петропавлдық Қызылжар премьер-лигасының бірінші турындағы кенге шегерілген матчта Шымкенттік Ордабасыны 5-0 есебімен жеңіп тасталқан шығарды. Ойынның небары 2-ші минутында Юрий Бушман тікелей айып добынан гол соқты. 69-ші минутта Валерий Каршакевич бұрыштамадан допты қақпаға дөп тигізіп, есепті еселей түсті. 57-ші минутында Дарко Зорич мергендігімен көзге түссе, 5 минуттан кейін Александр Симчевич өз қақпасына гол соғып алды. Ал кездесудің нүктесін Павел Яковлев қойды. Осы ойынның қорытындысы бойынша солтүстік қазақстандық ұжым турнирлік кестеде 4-ші орынға көтерілді. Айта кетейік, енді келесі ойын қыркүйектің 11 күні өтеді. Бұл күні жерлестеріміз өз алаңында қызылордалық Қайсар клубын қабылдайды. Әзірге келіп түскен ақпарат осы. Келесі кездескенше арна қосулы болсын.